Еліміздегі ең ескі жылу электр орталықтарының бірі Орал қаласында 86% тозып тұр. Ескірген сонша үкметтің қызыл тізіміне кірген. Дереу жамап жасқауды қажет ететін елдегі 19 энергетикалық нысанның бірі. Бүгін Батыс Қазақстанға жұмыс сапарымен барған премьер-министр сол орталықтың жұмысын өз көзімен көрді. Былтырдан біраз жерлер жаңарғаны белгілі болды. Бірақ жұмысын толық жандандыру міндеті тұр. 2023 жылы біздер 5-6 километр жылу желілерін ауыстырдық, бір қазандықты қайта құрдық, жаңарттық. Және де 3 жылу электр орталығында 3 қазандығымызға күрделі жөндеу жұмыстарын жүргіздік. 2019 жылы жылу электр орталығын жаңарту мақсатында 2 үлкен жоба жасақталған болатын. Соның бір жобасы градирнеде қайта құру жобасы былтырғы жылы бітіп, іске қосылған болатын. Қалаға су беретін Батыс су арнасы мекемесінің де жағдайы мәз емес. Сонау 1961 жылы іске қосылған. Жайық пен жерасты суларын сүзіп, тұшытып, тарататын орталықтың тазарту қондырғысы әбден тозған. Сондықтан тұрғындар жаз айларында судан жиі арығып қалады. Олжас Бектенов өңір басшылығына халықтың арыз шағымын назарда ұстауды тапсырды. Бастысы реконструкцияға қажет қаражатты алу үшін жобалық сметалық құжатты әзірлеу керек. Бұған жыл соңына дейін уақыт берді.